Түбегейлі өзгермепті ол. Әрине, біз бұл кездесуді бүгін ертен көреміз деу мартық бұлар. Келес жылдың еншісінде болса керек бұл шаруа. Ал қазіргі сәтте Гена Шілденің соңында басталатын олимпиадалық ойындар шаруалармен шапқылап жүрген жай бар. Гена Америкада жүргенде оның менеджері Том Лёфлер Қазақстанға келгенін біреу білсе, біреу білмейді. Ол Али Ахмедовтың тойында қадірменді қонақтар қатарында болды. Міне сол жерде ол Геннадийді енді рингке алып келе алатын адам болса, ол Турки Аль-Ашейх қана. Басқа ешкім Трипл-Джиді рингке қайтарай алмайды, деді ол. Мұнда бәрі түсінікті. Гена мол қаржы төленсе, тағы бір өнерімді көрсетіп беремін деп тұр ғой. Ал қарсыластары кім болуы мүмкін деген тақырыпта мен талқыламай ақ қояйын. Ондай болса, бүгін тоқтай алмаспыз. Фантазия ұрып тұр енді бұл бағытта. Соңғы рет ол 2022 жылы Канеломен үшінші кездесуін өткізіп, жеңіліске ұшыраған болатын. Ал енді жаңа қызметіне қалай келді дегенге тоқталайын. Өзім былай дейді. Маған бұл қызметті біреу ұсынған жоқ. Тікелей ешкім хабарласпады. Мен кәсіби мансабымда сая бірсітқан сәтте еншімде бос уақытым көбейе бастады. Көп деген жағдайлардың ұштасуы мені мұнда алып келді деп ойлаймын. Жалпы мен спортты ешқашан басымнан шығармаймын. Өйткен ол менің жүрегіме жақын нәрсе. Енді бұл қызмет арқылы өз елімдегі спорттың дамуына үлесімді қоссам деймін. Мен спортшымын, сондықтан спортшылар жағында боламын. Мен бюрократ емеспін, саясаткер деуге де келмейді. Мен халық жағындағы адаммын, спортшыларға болысамын. Ұлттық олимпиада комитетінің кезекті сайлауы қарсаңда өз кандидатурамды ұсындым. Осылайша мен бұл қызметке сайландым, деді ол. Ендігі жерде боксты коррупциядан тазартып, оның олимпиадалық бағдарламаның қатарындағы нақты мүшесі ету жолында аянбай еңбектенемін, дейді ол. Бізге жемқорлықпен күресу маңызды. Оны тамырынан жойып, коррупцияны тіптен болдырмайтын жағдайға жеткізу керек, деді ол. Мұнда мен белгілі бір мемлекетті айтып отырған жоқпын. Жаппай бұл ортақ мәселені шешу жолын қараймыз, деп те күмілжіді. Американдық журналисте осы ретте маңызды сұрақ қойды. Өздеріңізге белгілі, барлық мәселе қазір IBA-де болып тұр ғой. Бұл бұрынғы АИБА. Осы сәтте Ұлыбритания мен ақш бастаған бірқатар мемлекеттер сол АИБА-ға альтернатива ретінде World Boxing ұйымын құрған болатын. Оған бірқатар елдер мүше болып енді де. Міне осы ұйымға Қазақстанда кіреді ме деген сұрақ ол жауап бере алмады. Біздің мақсатымыз барлық елдер өкілдері бірігіп боксты олимпиада бағдарламасында қалдыру дегеннен асалмады. Әрине, Гена мұнда жоғарыда айтылған сөздерін жуып шайғандай болды. Мұндай үлкен махина алдында Головкинді қорғансыз көжек екенін білдіріп қойды. Бұл жағдай әрине мені қатты ренжітті. Мұндайға жол бермеу керек. Боксшы болғандықтан ғана айтып отырғаным жоқ. Бокс бұл әлемде ең танымал спорт түрлерінің бірі. Олимпиаданы бұл спортсыз елестету де қиын. Демек оны бағдарламада қалдыру жолында аянбауымыз керек. Өйткені былғары қолғап шеберлерін алға жылжытатын күш те осы олимпиада. Әуесқойды аяқтағанда кәсіпқой боксшы болу үшін де олимпиада ойындарының маңызы зор, деп сөзін түйіндеді ол. Сөз соңында мынаны айтайын. Генаның айтып отырғандарының бәрі дұрыс, бірақ әлемдік масштабты қоя тұрып, Головкинге ішкі боксымызды реттеу керек секілді. Үлкен проблема майда нәрселерден басталады. Қазақстан боксы да қазір өте мүшкіл жағдайда. Бір кездер әлемде бокс державасы болса, қазір ондай болудан қалдық. Орнымызды басқалар басып кетті. Мұны дәлелдеудің еш қажеті жоқ. Бәрі бетіне шығып тұр, сондықтан бірінші елдегі жағдайды реттеу өте маңызды. Әрине, дәл қазір көпір үстінде ат ауыстырмайды ғой. Мұның бәрі Париж ойындарынан соң жасалатын реформа болуы керек. Бейне материалын адыма онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз, бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңырау шаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден білесіздер. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісті жорықтары молынан болсын.